Алдымен елорда жаңалықтарына кезек берсек. Өзге ұлт өкілі мемлекеттік тілде сұрақ қойып тұрса да, ұлты қазақ кейбір шенеуніктеріміз шімірікпестен орыс тілінде жауап беруді соңғы кезде әдетке айналдырды. Бұндай жағдай бүгін өткен парламент мәжілісінің жалпы отырысында да тағы да қайталанды. Бар жанын салып мемлекеттік тілде сұрақ қойған депутат Виктор Киянскийге қорғаныс вице-министрі Талғат Мұхтаров жауапты ресми тілде берді. Әскеридің бұл қай сасқаны? Вице-министр парламентке бітімгершілік қызмет туралы заң жобасын қорғауға келген еді. Заң жобасының негізгі мақсаты Қазақстан қабылдаған халықаралық міндеттемелерге сәйкес Қазақстанның ұлттық комитетінің бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдау жөніндегі операцияларға, миссияларға қатысумен байланысты қоғамдық қатынастарды реттеу. Кейбір ресейлік ақпарат агенттіктерінде Қазақстан Украинаға бітімгершілік күштерін жіберу мүмкін деген қауесет тарап отыр. Алайда қорғаныс министрлігі де мәжіліс депутаттары да бұл қауесетті жоққа шығарды. Мәжілісте өткен 45 минуттық жалпы отырыстың толығырақ астаналық тілшіміз Әселім Әбілдинова баяндайды. Парламент мәжілісінің бүгінгі қысқа да нұсқа 45 минуттық жалпы отырысында қаралған маңызды мәселе бітімгершілік қызмет туралы заң жобасы болды. Заң жобасы аясында Қазақстан қабылданған халықаралық міндеттемелерге сәйкес еліміздің ұлттық контингентінің бейбітшілік пен қауіпсіздікті қолдау жөніндегі операцияларға, яғни миссияларға қатысуына байланысты қоғамдық қатынастарды реттеу қолға алынбақ. Осы орайда айта кететініміз, кейбір ресейлік бұқаралық ақпарат құралдарында Украинаның оңтүстік шығысы Қазақстан мен Беларусиядан бітімгершілік күштерін қабылдауы мүмкін деген ақпар тарауда. Алайда Қазақстанның қорғаныс министрлігі де заң жобасын мақұлдап батасын беріп отырған мәжіліс депутаттары да бұл қауесетті жоққа шығарды. Біріккен ұлттар ұйымының жарғысына сәйкес әр мемлекет біріккен ұлттар ұйымының мүшесі қай жерде болғанда да сондай қақтығыстар болса оның жарлығымен мандатымен сол жерге қатысуға міндетті. Ол сұрақ қазір қаралып жатқан жоқ. Сұрақ туындаған кезде жауап береміз. Украинаға бітімгершілік контингент жіберу деген әңгіме жоқ. Бұл әңгіме талқыланып жатқан жоқ. Жалпы бүгінгі біздің қабылдап жатқан, қарастырып жатқан заң жобамыз, ол енді жалпы біріккен ұлттар аясында, мысалы, Африкадағы мемлекеттерден егер өтініштер түсіп жатса, басқа мемлекеттерден түсіп жатса, біріккен ұлттар ұйымының аясында басқа мемлекеттермен бірігіп бітімгершілік қызметті жүзеге асыруға бағытталып отыр. Сондықтан бұл жерде Украинаға артын алып жасалып жатқан заң жобасы емес. Мәжілісмендерді бітімгершілік күштерге жұмсалатын қаржы мәселесі мазалады. Өз сұрағын қазақ тілінде қойған мәжілісмен Киянскийге қорғаныс вице-министрі жауапты орыс тілінде берді. Бітімгершілік операцияға қатысуға арналған шығыстарын халықаралық ұйымдар мен рептес мемлекеттердің өтеуі туралы мәселе айталады. Сұрақ: нақты айтқанда қандай шығыстар және қандай жайдарғалда өтелетін болады? Спасибо за вопрос. Следует отметить, что гражданские военнослужащие, миротворцы получают зарплату от правительств своих стран в соответствии с установленными в их государствах нормативами. В то же время ООН возмещает определенные расходы за предоставленный персонал, вооружение, технику и иное имущество. Депутаттар бұл жағдайға байланысы ескерту жасап та үлгерді. Сұрақ қоймас бұрын бір нәрсені ескертім келіп отыр мен. Мынау елбасымыз қарулы күштерге барған кезде айтып еді, мына жұлдыз елдің қорғаны сендерсіңдер, бірақ елмен бірге мемлекеттің де қорғаны өздерің болуға тиіссіңдер деп. Сондықтан да жаңа сұрақты тамаша қойып отыр да, біздің Талғат Сәбитұлы алда уақытта осында ескерер деген ойдамын. Қорғаныс вице-министрінің бұл қай сасқаны деген сауал көкейді мазалағаны сөзсіз. Мен мына жерде сұрағыңыз орынды, мен қазақша жауап берген мүмкіншілік болды. Мен жерде жаңағы переводын тыңдап тұрып, орысша ойланып, орысша айтып жібердім. Өзім кейін өкініп қалдым. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Қадыр Мырзалы ағамыз айтып кеткен осы асыл сөздің мағынасын түсінбей жүрген ұлты қазақ шенеуніктеріміздің құлағына алтын сырға. Әсел Мәбілдинова, Ғайынзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.